Bir soyuttan ala girelim. Gel. Sizleri tanıştırmak istedim. Ne oldu o arasında? Sizde. Daha buraya var mı? Свежий дағайлар, надан бір-біреуден тауып алыңыздар, біз шатыстырып алмайық сіздерді. Барлықтарыңыз. Бар. Ертең сіздер де бізге сыйлық бересіз. Ана, құдағайың келсін бе? Отыра беріңіздер. Құдай не қадыра беріңіздер. Ассалаумағалейкум, есік ташпай бисмилlah бес тербетпеген елміз. Ендеше жарамас тойдыманды жандандырмай, қыпшақтың әулетінде шам жандырмай. Ассалаумағалейкум абзал елім, артында той қалдырған мал қалдырмай. Бейірімді көріп мен иілемін, Меккеге 7 ай жүріп барған құлдай. Иманды сөзімсің жүріктерге, әулиеге әуеден тамған нұрдай. Көпті көңілі қалдырған жан емеспін, шөптің шөлін қандырған ақжаң бірдай. Салмақтап салиқаны ой тастайын, сары майдан суырып алған құлдай. Алладан жәрдем тілеп сөз бастайын, намазда жаңылмаған, нар жамылда ет бүгіннеке амандық саулық сұрасып жатырмын, өйткені амандасу жүрегінде иманы бар. Иісі қазақ халқына тән қасиеттеп, балдарыңызға, бауырларыңызға бір қошемет ұрып қойсаңыздар. Енді Алланың бұйрығымен ата-баба жолын жаңғыртып, қосылатын екі заттың арқасында Ақтастарханның төрінен орналған қадірлі құдалар бүгін той болғанда бір-біріне бөтендігі жоқ келешек туыс ағайын атанатын жақындандардың қыз ұзату құдалық тойы. Бұлай болса бүгінгі сіздердің құрметтеріңізге жайылған Дархан ағамыз бен Гүлмира жеңгеміздің жайылған дастарханына қош келдіңіздер. Енді атылық деп атамен бет тұрған еліміз ғой. Осы дастарханға де әуелі ақбатамыз болсын құдеге. Лақияумин. Бастапқыдан екеуісін әрдайым олдырып тұрсын, бақыт болсын Аллах'a. Амин, Аллаху акбар. Асатасына наннан бисмилlah деп ауыз тиіңіздер. Қамал қызмет жасап беріңіздер, шай болса шайдан әкеле беріңіздер. Енді уақыттың уысында сығындалмай ектеп жатырмыз. Біздің мақсатымыз үй көрсетіп, шаңыраққа шақырып, сіздер дастарханнан дәм татқызып, ақбаталарыңызды алсақ деген ниетпен көрегенін танып жатқан жайы бар. Қазір Құдай қаласа сағат 1-ден негізі ресторанға барып, сол жақтан қызды ұзатсақ па деген ниет. Дегенмен де осы жерде керемет Құдай қаласа тазу рәсім бастасақ па деп жатырмыз. Енді келе сала сіздерді жағаларыңызға алғандай болмайық, осы әулетті жақсылап терең біліңіздер. Осы әулет өскен, өнген, тектілігін көріне түсірмеген әулет, Қыпшақтың іште кешім деген ру бар. Бағана бір жақын кияттың кезде қожамыз көрген бағамыз көрген жатсыр, оқшы Тамазар атында. Сол бабамыз үлкен, бас құдалары сояқта, бұлай өтсеңіздер, Құран бақштап кетсеңіздер болады. Сол кешім ұрпағы әулеті өскен, осы жерде Дархан деген ауызда құдаларыңызға бір қошемет ұрып қойылыңдар. Одан кейін Гүлмира деген құдағайларыңыз, алтын құрсақ анасы, құндыз деген Құдай қаласа келіндеріңіздің. Енді осы әулетті жақсылап терең білістіретін, таныстыратын кімге береміз сіздерді? Аға, өзіңіз ба? Таныстырыңыз енді. Кеттік бақтаңыз. Бар. Таныс болғанда бірден шыға береміз, айта беріңіз. Уақыт алмайық. Ассалаумағалейкум ағайындар. Кешігін реттеп ашты. Қожам Сүгірдің аттымасын берді. Қожам Сүгірдің историясы бөлек. Кешім деген жолда келе жатқанда сол төбе бар ғой. Сол жерден шыққан. Мына Дарханның әкесі 4 ағайындымыз. Әбен деген шалдан, Патшагүл деген кемпірден тараған. Оның кенжесі мен.
ең үлкені мына жігіттің мамасы Мырзабай деген жиеннің үлкені Мырзабай. Одан кейін Әбутәл Бауза Удаларымыздың әкесі. Одан кейін бір апамыз бар еді, ол кісі дүние салды. Одан базар келсе таныстырып береміз. Ең кенжесі мен. Атым Серік. Менің кет. Кемпірім аты Нұржада. Енді үлкен әулетті үлкен оқпадық. Одан кейін Тұрманкүл деген әкеміздің ағасының баласының қызы немереміз еді. Тұрманкүл. Одан кейін Нәзира. Әрі келін, әрі жиен. Біздің әкеміздің өзіне үлкен ағасының баласының келіні. Одан кейін Гүлбану осы үйдің Дарханның елде бір последний жылында. Мына Дарханның апасы Гүлдина. Бірге туған апасы. Астанадан келді. Бақтыгүл өтеп берген деген келіннің үлкен қызы. Баламда келді, келін. Алматыдан келді. Тоқтан. Кірбір көп сен танысып отырмын. Назира. Назира деген менің үлкен қызым. Енді оны бір айтқаннан бәрі барлықтарыңызбен танысқаныма қуаныштымын. Енді әлем түгендейтін жоқ, құда қаласа құда боламыз деп кей басында Дархан құдаларының сіздер шайтақ балды, біз шайтақ қайнысы. Ғани. Ғалидің апасы. Мына жолдасы мына жақта, сосын апалары, жеңгесі. Біз нағашы жағынан боламыз, мына сюжетті түсіндірмеді. Біздің жаңағы Дархан мен Гүлмираның төркініміз. Біздің әулетіміздің қазіргі енді үлкені Гүлмираның апасы, туған құдағайларыңыздың Қалжан әпке. Одан кейінгі әпкесі Малик әпке. Одан кейінгі әпкесі мен боламын, Жұмагүл Оралдан келіп тұрмын. Одан кейінгі әпкесі менің жолдасым міне, менің жолдасым Берік. Менің келінім Тамара. Менің кейінгесі апасы, Гүлмираның апасы Мадина болады. Тараз қаласынан келіп тұр. Енді біздің Бақчамал деген апамыз болған қайтып көрген тұр. Таныс болса шыға берейік, таныс болса. Сол кісінің қызы Гүлназ міне Тараз қаласынан келіп тұр бұлда. Енді одан кейін Алтагүл деген сіңлім болған бұлда қайтып көрген. Соның қызы Әсел Астана қаласынан келіп тұр. Енді біздің әулетіміздің шаңырақтағы үйді ұстап отырған қара шаңырақтың иесі Ғали деген бауырымыз, ініміз, ағамыздың баласы, жолдасы Баян Ғани, міне Оңғар ағамыздың қызы, жалғыз ағамыздың қызы Сәуле Астана қаласына келіп тұр. Эльмира деген сіңліміз бар, ол да қазір келеді. Менің сіңлім қалған үлкен жағынан айтып атқан мынау Мырзабайдың келіншегі. Мырзабайдан кейін Боранбай деген бала бар. Соның келіншегі. Бұл Дархан екеуі енді немере ажа. Болды ма?
Darkan'ın gözü üçün ağası var. Teşkinbay деген. Onun toğuş kalası. Bir. Bir kızı Şarkın kudaların, kudaların үлкен баласы. Осы отындағы Еркебұлан деген бала. Дарханның баласы. Ал боссында. Келдік қой. Яқтала тағы су бәрі. Қап қоймас құдағилар. Қап қоймас бүкпелін аз. Таныстырыңыз, білетін қышаңыз. Қап қоймас. Үлкен келіннің әжесі, есімі Бибаша. Одан әкесі келіннің Бақыт. Одан құдағайым. Құдағайым қайынсіңлінің әрі әпшеміз болады. Менің апам. Атын атаймаймын. Есімім Дариға. Күйеуім Айман, өзім Кеншім деген. Сәуле Әр құдағайым. құдағайым. Үлкен келін жеңгесі болады. Oldu mu? Oldu, rahmet. Al, құрметті қадірлі ағайын, Стебеканы сіздерге қарай бұрсаққа деп жатырмыз енді. Енді таныстырады кім бар сіздерді? Жақсылап таныстырып кетіңіздер. Болды, дұрыс, әдемі. Mına kişi Kimge dansına kızdım? Başka iş atasmayın. Solay dursun atasmayın. Mahfın. Sizge karar koydunuz mu? Ya aytabiliriz. Негізі келіп жатқан Алашай еліненбіз. Алашай елінің ішінде бөлісіп, ағайынбыз. Енді осы келіп жатқан барлығы сол қатысты кісілер. Бауырларымыз отыр, құдағайлар, келгенбіз, бәрі осы жерде қарындастарымыз. Осы кісіге айтамыз, Базаркүл деген жеңгеміз біздің. Сіздердің нағыз бауыздар құдағайларымыз. Базаркүл, я? Базаркүл, туған құдағайларымыз, бауыздар. Одан кейінгі отырған, оң жағында отырған кісі құдағай, Айсұлу құдағай. Жаңа үлкен қарындасымыз бар, Гүлмира. Сол Гүлмираның мамасы қазіргі. Құдағай, сіздерге де құдағай. Одан кейін кісіні Одан кейін Одан кейін кісі жеңгеміз осы әулеттік үлкен деуге болады. Қазір осы кезде Базаркүлдің атысына Манат. Құдағай, я. Құдағайды осындай етті, бұсы дәрежеме айтсаңыздар күшті, я. Одан кейін отқан құдағайларыңыздың үлкен апасы, апасының қарындасы, есіміз Жинекүл деген кісі. Одан кейінгі сұхбат Білекең Базаркүлдің құдағай үйіндегі Асылбек әкімнің Алтынбектің атасы. Екінші құдағай. Екінші Кендебай аты. Одан кейін мен өтіп кетейік. Жаңағы Базаркүл құдағайларыңыздың қайнысымын, осы делегацияны сен жетекте деді, мақұл алдында жүре берем ғой дедім, қалғанын көрерміз. Адыңыз? Одан кейін құдағайларыңыздың үлкен ағасының келешегі Тұраш деген есімі. Оныңки жаңа Манатпен Базаркүлдің алдында, ортасында Гүлназ жеңгем құдағай. Одан кейін құдағайларыңыздың екінші ағасының келешегі есімі Замира. Нағашы Одан кейін Базаркүлдің сіңлісі, құдағайдың сіңлісі есімі Роза. Одан кейін құдағайларыңыздан кейінгі біз жеңгеміз Мұрат деген ағамыз бар, соның жолдасы, есімі Ұрлай.
Мен есімім Нартай, мен Базаркүлдің інісімін. Мен жолдасым есімі Роза. Базар құдағайларымыздың өзінен кейінгі кенже құдағай, Кенжегүл. Одан кейінгі қайынсіңлісі, туған қайынсіңлісі Құдаша Гүлнәр. Алматыда арнайы келіп отыр, іліммеленіп жатыр деп. Балдардың нағашысы Наурыз деген. Наурыз, туған нағашы. Одан кейін Марас деген. Ода туған нағашы. Одан кейін туған құдаларыңыздың базасы, құдаларыңыздың базасы есімі Бағдат. Бағдаттан кейін отқан ең кенже шаңырақта отқан бала есімі Дәурен. Бекбай деген құдаларымыз, Базаркүл құдағайларымыздың қайнысы. Анау күйеу балдарымыздың туған бөлесі. Бекбай. Одан кейін отқан Батыржан деген Алмастың туған бөлесі. Жағылып жоқ, ешкім жоқ болмайды. Болды дейме? Рахмет, таныстамыз, туыстыққа жалғасын тапсыз деп тілейміз. Қалғыс қалмады ғой. Айтылды. Осы Алмастың жеңгесі есімі Мадина. Сырға салатын. Болды дейме? Енді құрметті қадірлі ағайын, мынау адам айдаса, барма, дәмсіз айдаса қалма дейді дана халқымызда. Мен кезікпеймін, несібем кезігет деген осы шығар. Бүгін өсірген ұл-қыздың арқасында, бүйіртқан дәмсіздің арқасында біріңіз хан болып, біріңіз ханшайым болып төрге шығып жатсыздар. Төрге шыққан күндеріңіз құтты болсын, қадірлі құдалар. Мынау енді екі елге үлкен алтын көпір салып жатқан жастардың махаббаты шынайы мәнді болсын. Сіздердің құдалықтарыңыз мың жылдық емес, мәңгі болсын деп бір қошемет ұрып қойсаңыздар. Енді сіздерге қош келдің рәсімін айту үшін, дастарханды ашық деп жариялау үшін әрине біз әулетті үлкендеріне жүгінетініміз айдан анық. Өсиет қауымелге асық болатын, қасиет қауымелге қасық болатын, Қарашаның Қаратаудай қадірі бар, ағайға Алатаудай абырой бар. Әулетіміздің үлкендері ақ тілектің ақ сандығын ашып берсін. Немістің ұлы ғұламасы Георгийдің айтқан қанатты сөз бар. Адамда бірінші түйме қалай қадалса, қалған түймелерде солай қадалады дейді. Ендеше алғашқы ақ тілектің түймесін қадап беретін Серік, Нұрзада, Назира, Құрманкүл, Тәшкенбай, Гүлфина, Өтеп, Гаухар, Мәдина деген кісілерге алғашқы алғы сөзді ұсынсам ба деп тұрмын енді. Ал, дастарханды ашып беріңіздер. Келіп жатқан құдаларға қош келді. Рәсімін айтыңыздар. Қайда әулеттің күндері? Келіңіздер. Бақыт деп айтты. Бақыт. Бар ма? Бәке. Қапты кішкентай бала ғой, көру. Мынау Дарханның нағашы құда. Дарханның мамасының туған ағасының баласы. Мынау енді сәлемші болып келіп жатсыңдар, төрге шығып жатсыңдар, төрге шыққандар құтты болсын. Құда мың жылдық дейді, құда қаласа қазір күйіп болып жүргеннен кейін басыбайлар құда не боласыңдар ғой, оған дейін құда не көрейік еді, құдасындар, құда боламыз деп келдіңдер ғой, құдалықтарың мың жылдық болсын. Мынау екі баланы құрайын деп жатқан шаңырақтары берік болсын, осағалары мықты, шаңырағы жоғары, өшім ұзын сөзі қысқасы осы таңның талабына сай үлкен семья болсын да. Гүлмираның папасы Әбейдің жиенімін, бұларға аға боламыз. Гүлмира қош келдіңіздер, төрге шыққандарың құтты болсын. Қыз өріс дейді ғой, өрісіміз кеңейіп жатыр екен, құтты болсын барлығы. Жақсы отыра беріңіздер. Болды. Ал, арғай жалғастырып әулеттің күндері. Құрметті құдалар, төрге шыққандарыңыз болсын, екі жас бақытты болсын, өмірлі шүрлі болсын, аңсаған армандарына жете берсін. Өзіме тілейтін жақсылықтың бәрін екі жасқа тілеймін, бақытты болсын, өмірлі шүрлі болсын.
Ары қарай. Құрметті құда-құдағайлар, жоғарыдан орналғандарыңыз құтты болсын. Барлығына мына 2 жас себеп болып отыр мінекей. 2 жас бақытты болсын, мейірімді болсын, 2 жаққа да мейірманды болсын. Біздің қызымыз дүниеге бақ болып қыдыр болсын. Құда-құдағайлар, құдашалар, құтты болсын, жастар бақытты болсын, еліміз тыныш болып болсын, сағат басында кездесіп жүре берейік, әрдайым той болсын. Құтты болсын, 2 жас бақытты болсын, баянды болсын. Құда 1000 жылдық дейді ғой, 1000 жылдығымызды артай берсін. Күйеу 100 жылдық дейді, 100 жылдығымыз артай берсін. Жастар бақытты болсын қысқасы. Бола берсін, 2 жас бақытты болсын, соның олардың қызықшылығына куәгер болып жүре берейік. Тілек айтылды, тілектің аясында әдемі бір әсем ән болсын. Ән көңілдің ажар дейікті, көңіліміз ажарлы, өміріміз базарлы болсын деген ниетпен. Жақсы бір керемет ән болсын ағайын. Құдай қаласа сіздерге құрметтеріңізге ән саласын. Самат бауырымыз ортаға шақырайын. Самат қайда? Тамаша, құдалар, той тамаша, құтты болсын. Ал дәм алып отырыңыздар, ән көңілдің ажар дейді. Қантөреде кепті. Біздің ауыл сұраса, ел тұрғандай ай, қайға қашмайса, сен тұрғандай ай. Біздің ауылдың сайғай, не қылайын ай, талшықтай бір алып, сен тұрғандай ай. Күміс туған ай, ота тұрған ай, айналай көзіңден ашып жұмған ай. Бекзаттарым ай, жексаттарым ай, сен ақсылап ауылыма кеп жатқаның ай. Мына біздің алтын босағамызда бой жеткен ару қызымыз Құдай қаласа
Алаша елінің ақ босағасын аттайтын ат келін атанғалы жатыр ғой. Да кешегі Төле бидің келіні Данагүлдей данышпан, Жиреншенің қарашасындай ақылман, Бәйдібек бабамыз алған домалақ анамыздай дара келін атансын. Келін деген киелі сезім дана, келін мен салтым сара елім жаңа, қаймағы бұзылмаған теккі ұрпақтың дәнекері жалғыз-ақ келін қарайды. Құдай қаласа, шекесі торсындай ұлдарды дүниеге әкеліп, алмасқа ер азаматқа ең биік мәртебе әке деген ат сыйлап жатса, бұдан асқан бақыт, бұдан асқан қуаныш жоқ деп ойлаймын. Құдай соған еткізсін деп тілек білдіреміз. Алла нұры шуақ болып әр үйге келсін. Бойда жүрген жігіттің бәрі үйленсін. Алашалар көбейіп жылдан жылға өмірге талай-талай сәби келсін. Биыл тағы дағдарыс болады дейді. Мейлі әрқалай жори берсін. Қыпшақтар мен Алаша құда болып, дағдарысқа қарамай дами берсін дейміз. Дами беріңіздер, өте беріңіздер. Мынау енді биыл құда болып келе жатсыздар ғой. Құдай қаласа келесі жылы біз Нағаш деген атпен бес тойда бағытып нәсіппізін ағай. Құдай соған еткізсін. Енді құдалардың тілектерін тыңдап асап қалып жатырмыз енді. Құрметті құдағайлар, қазақ айтады ғой, төрт аяқтың ноқта қосады, екі аяқтың құдай қосады деген. Сондай-ақ мінекей шиелі менен Қызылорданың Жалағаштан шыққан біздің балдарымыз туы осы шиелден алады деген үшеу қосақта ойымызда жоқ. Сондықтан мынау екі жас бақытты болсын, өмір жастары ұзақ болсын, дендері сау болсын. Мынау көтеріп жатқан шаңырағы биік, керегесі кең, іргесі мықты болып, екеуі тату-тәтті өмір сүріп, іргесінің отауының іші жарға, сырты малға толсын. Мына құдағайларымыз менің біз өзіміз төрт ағайынды болғанбыз. Құдағайлардың апасымын. Төрт ағайынның үшеудің дүниеге кетті, содан қалып тұрған мен. Осылардың бәрінің үлкені қазіргі уақытта. Өскен өгіз жанбыз. 9 бала, 7 ұл. Екі қыздың сол үлкені мына Базаркүл, сіздердің құдағайларың. Одан кейін мына қыз Роза. Сондықтан шүкір біздің ауызбіршілігіміз бөтен емес. Халқына қалаулы, еліне елеулі азаматшалар болып, халыққа қызмет істеп, өздерінің киесін нандарын теріп жеп, пенсияға шығып отқан жайлары бар. Сіздер бөтен жерге қыз беріп отқан жоқсыздар. Енді бұл жерде енді нағашысымыз, сондықтан айттым. Әлде де Алаша деген мына терек үстеп тұрады. Алашаның көп ағайындары да, бұл кісілер қазір қалада. Алашалар да өскен өнген жандар. Құдамыз да, құдағайымыз да өте керемет кісілер еді. Олар да өтіне көбетті. Оның қасында сіздердің маңызау құдағайларыңыз да аяқ астынан өтіне көбетті. Сондықтан қалған жандарға Құдай ауызбіршілік берсін, денсаулық берсін, ұзақ өмір берсін. Орында бар оңалар өттіп, шүкір балдары үйленіп, үлкен баласы көзінің шырағы. Осы сіздердің күйеу балдарыңыз бәрінің өздерінің несі бар. Жеке кәсіптері бар. Жақсы, өздерінің өздері жақсы табыс тауып, жақсы өмір сүріп жатыр. Сіздер балдарыңыз бөтен жерге барып атқан жоқ. Сондықтан тағы айтам, балдарға талмайтын талап, самғайтын қанат, ұзақ өмір баянды бақ берсін деп деймін. Балдардың мәртебесі үстем болсын, жүздері жарқын болсын, қатарының алды болсын деп тілеймін. Жұрт қандай жолдары болып, Қыдыр баба әрқаша шылауында болып, істеваттар кәсіпкерлер Алла Тағала береке берсін, балдарға ауызбіршілік берсін, гөнсін, үгірлі шүбірлі болып, ата-адасынан жолын беріп, бақытты өмір сүруді Алла Тағала нәсіп етсін. Осы отырған, соға қатысып отқан кісілердің бәрінің отының басына осындай қуанышты, бақытты болыңыздар, қадамдарыңызға гүл бітсін, өмір бақи өстіп, тойда жүре беріңіздер. Әумин, қалып келсін.
бақытты дастархан болсын. Заманымыз ашық, аспанымыз ашық, заманымыз теш болып, нанымыз көп болып, әніміз, сәніміз көбейе берсін, бақытты дастархан болсын. Бәрекелді. Ал, ары қарай жалғастыраттар бар ма? Енді біздің қадамымыз құтты болсын. Бүгін бірінші келіп жатырмыз. Біз көрші алашамыз. Менің де күйеуім 4 жыл болды. Күйеу қараппен де құдағайларымызды күйеуі қарап. Бүгінгі келген құдағайлар құтты болсын. Балдар бақсы болсын. Біздер өзі алаша елі шағандарымыз. Жаңағы қазір бәрі қалада көрші. Тыңдайық. Біздер 2 атадан тарағанбыз. Бірінші үлкені біздің атамыз, одан кейін Базаркүлдің атасы, 2 ағайындан тарағанбыз біздер. Ақ жерге барып жатыр. Уайымдамаңыз, алдындағы арба қайда жүрсе, дөңгелегі соңғысы сонда жүреді дейді. Өзі Базаркүлдің 1 қыз 2 ұлы бар. Құдайға шүкір, үлкен қызының құдағайымна, оның да 4 баласы бар. Керемет жерге барып отыр, керемет өздері қазір бақытты. Одан кейінгі біздің жаңағы Алтынбегімізде үйленіп 2 балалы құдамыз мінекей жарқырап отырған кісі. Мен құдасы. Одан кейінгі құдалар сіздер енді Құдай қаласа. Жаңағы баяғыда менің шешем айтатын еді, Манатжан сен жаңағы жеңгелерің, басқалар үйіңнің үстіне өтіп кетсе ренжіме. Қазір құдағай мен құдағай өте жақын болып туыс болып кетеді деп. Сол қысып, келешек біз туыс болайық, туған болайық, балдарымыз бақытты болсын, біздің қадамымыз құтты болып, біздің жолымызды берсін. Құдайға шүкір өбірлі шүбірдіміз. Мына қайдеріміз халықтың қалаулысы, Құдайға шүкір атағы бар. Жаман жер емес келген. Уайымдамаңыздар қыздарыңызды. Бақытты болады, өбірлі шүбірлі болсын, баянды болсын. 2 бала бақытты болып, терезелері тең, керегелері тең, шаңырақтары биік болса, соның ішінде баласы қызда мал болып, оттары өшпей жүрсе, содан артық бізге бақыт жоқ еді. Біздің бар тілегіміз сол. Той қыласын. Әумин айтқаныңыз келсін. Ал, ары қарай. Мәкесіз ба? Апам сөз қалдырмайды, мен айта алмай қалдым. Айтайын. Әдем айттыңыз. Үлкендеріміз өте керемет. Тектер айтып жатыр, қызғанымыз. Құдағылар. Мінекей шаңырақтарымызға келіп жатырмыз. Шаңырақтарымызға үлкен той, керемет той болып жатыр. Мінекей өте керемет. Отбасыларымызға аман болсын, осы 2 жас бақытты болсын, өсіп-өнсін, өбірлі-шүбірлі болсын, бақытты отбасы болсын сіздерге. Тойға ұласып, жастарға болсын, жастарымызда алтын көпіріміз құтты болсын, 2 жас бақытты болсын. Ал, бәкең сөйлесін. Бұл кісілердің жолдары ерекше ғой, алдымызда ағаларымыз, жеңгелеріміз бір-бір шаңырақ ұстап, балдардың бәрі аяқтандырған кісілер ғой. Енді Данбай ағамыз да осы қаладағы бір үйіміз, 2 ағайынның балдарымызды. Есік ашық, дастархан жайылды, үйіміз осы Базаркүл жеңгеміздің шүкір. Оған туыстары да Құдайға шүкір бейнеттен қашпаған, өскен-өнген жандар талай кісілер, мен құдамын десе, сол кісілермен құда болатын кісілер. Сол кісілердің ұрпақтары осы Базаркүл жеңгеміз. Атасын баққан қанша жыл. Отырғанда ағамыз отырып, көзі жыл алып келді, көз шамалы ғой. Базаркүлде байқалетте тұратын шай, алматта айырды сол. Ол кезде ағамызға боларсын, мал ұстап қалада тұрып. Айран қартық сондай керемет қолынан бәрі келетін Базаркүл айтады. Сондай жерге келіндеріңіз барып жатыр, қыздарыңыз.
Бұның алдында да осы мына Пернекенің үйінде келінімізде болса, келін болған кезде де осы құдалыққа барып, онда да осы басылып бардығал дейміз, сол осылай таныстырғанбыз бәріміз сіздерге. Жаман жерге барып жатқан жоқ қыздарымыз. Шүкір. Мен осы елмен құдамын десем, осы сол базаркүл сол елде, мінекей сол елдің құдағайы. Ешқандай уайымдайтын емес, мінекей шүкір балдар бір-бірін түсініп, кім екенін біледі ғой деп түсінеміз. Сондықтан қыздарымыз жақсы жерге барып жатыр. Балдар бақытты болсын, денсаулық болса, үлкен кісілердің айтқан тілектері қабыл болсын. Осы бір жағынан елшіміз ғой енді, осы келінге келіп жатырмыз. Шиелге талай келген жеріміз ғой, осы бірақ шаңыраққа келіп жатырмыз, шаңырақ кіріп қарап жатырмыз ғой. Таза, жарық, өнераш, бәрін уақытта болсақ болады. Сондықтан бәрі жақсы, құтты болсын. Амин, айтқаныңыз келсін. Енді бір данышпан айтып еді, мен жас кезінде денсаулықпен достасып, ақшаны іздеуші едім, қартайған шағымда ақшамен достасып, денсаулықты іздеп жүрмін деп. Сондықтан сіздерге Алла қуат берсін, жүздеріңізге шуақ берсін. Алла тағала 2 жасқа бақыт берсін, сол бақытты көретін сіздерге денсаулық пен уақыт берсін деп тілейміз. Мынау енді сырдың елі қашанда жырдың елі дейміз ғой. Осындай қуанышты той басқарып жатқан кезде сырттан келген меймандардың көбісі айтады, Қызылордада тау жоқ деп. Әрине Қызылордада таудың жоқ екені рас. Былтыр Есет Батырдың құрметіне орай Жалағашта үлкен республикалық ақындар айтысы болды. Сол кезде жүрсіннің жүйрігі Найманның ұлы Рүстем Қайыртайұлы деген айтыскер ақын Қызылордада таудың жоқтығын білдіртпей, өлеңмен былай әспеттеген еді. Қызылорда халқының бәрі батыр, жау келсе жұдырықтай жұмылатын. Батыр болмай қайтеді қорқақ болсаң, таудың талы жоққа тырылатын деп ше. Құдай қаласа осы екеуіне тараған ұрпақтың барлығы ақындар мен батырлар болсын деп тілейміз ағайын. Құдай соған жеткізсін. Мынау енді Шыңғыс ханның өзі Қыпшақтың қыздарына жете алмаған екен ғой. Қарап отырсам, Алмастың маңдайында 5 елі бағы бар екен Қыпшақтың қызын алыватқан. Құдай қаласа екеуінің неке куәліктері біреу болып, бала туу туралы куәліктері көп болсын деп тілейміз ағайын. Енді осы қуанышқа келгеннен кейін тілек айтып, ниетімізді білдіріп отқанға ризамын. Енді уақыттың уыста сығымдалмайық деп жатқан ниетпен, енді осы қуанышқа арнайы келіп отқан нағашылар бар, түп нағашылар бар, жиендер бар дегендей. Сондықтан енді жиен жетістікке жеткен кезде қалпаған аспанға лақтырып қатты қуанатын осы нағашылар ғой. Нағашылар тілек айтса, түп нағашылары бар, қасиет жерге емес жеңі қонады деген сөз бар бізде қазақта. Сондықтан енді осы жерде ірі бастыларын теріп айтайық, Қалжан, Марина, Мақсұт, Ғали, енді бұл түп нағашынан Бақыт, Айсұлу, Нұрсұлу жиендері бар ма? Шарипа, Мырзабай, Бақыт, Боранбай, Жақсыгүл, Ғалымжан, Анар. Енді осы барлық сөйлеу міндетті емес шығар, енді аттарыңызды атадық, енді араларыңызда сөйлейтін болсалар, мархабат, кім бар? Ал ата толғандар бар ма еді? Олар мен атады ғой, мен шығайын. Иә. Не тақап қоймасын. Иә, сендегі. Құдағилар келгендеріңіз, тойларыңыз құтты болсын. Қызың қыз сіздерге құт болсын. Кішкентай ғана қыз еді анау қындысының шешесі Гүлмира келген кісіден өсірген қыз еді. Кішкентай қазір енді сіздер үлкен құдағи болып жатыр. Қындыз деген кішкентай кезінде бетіне қарап сөйлемейтінбіз. Еркелігі сондай, анау неге лампочкаға қарап сөйлейтін тұғымыз. Жыламасын осы деп не қылып. Енді Құдайға шүкір, мен қыз болып, енді есім олайын деп жатыр. Барған жерінде баға ашылсын, дәулеті тасысын, бақыт болып, бақыт жансын. Сіздерге де сол жақсы келін болып не қылсын, сіңісіп кетсін. Жақсы құдағи болайық, 1000 жылдық құдағи болайық. Енді біз көрмесек те ұрпағымыз көреді ғой енді. Құдайға шүкір, бәріміз папамыздан енді Әбиді 6 қызымыз деп жүретін едік. Қазір енді осы жерде 4-іміз тұрмыз. Танысып атсыздар, білісіп атсыздар, Құдайға шүкір өсіп өнген ортамыз бізде жан-жақтан
Құдағайлармен бәрімен қатынасып жақсы өмір сүріп жатқан кезіміз бар. Сіздер де бізбен сондай жақсы құдағай болыңыздар. Күніміз сәтті басталып, тойымыз сәтті аяқталып дегендей өсемесін. Баяғыда апам әжеміз айтатын өркен өсін, қыз деген өркен өссін деп сөз айтқан. Өркендеріңіз өсе берсін. Енді сөзі мен інім Мақсұтжан айтсын. Көп сөйлей алмаймын өзім кішкене. Şimdi осы Қалжан апамыз арнайы Астанадан келіп отыр. Алматыдан Малика қарындасым келіп отыр. Оралдан Жұмакүл келіп отыр. Тараздан Мәдешев келіп отыр. Және де Гүлназ келіп отыр. Бәрі жан-жақтан бәрі осы той десе құрбастан молайды дегендей бәрі де қуаныштарында ортақтасайын деп отыр. Қазақта айтады ғой, қуанышты білсең көбейеді деп. Осы Дархан мен Гүлмираның отбасында қуаныштарымыз осындай жалғасын таба берсін деп осы бәрі де тілектестікпен күтіліп отыр. Расында да қазақта айтады өзі, шешесін көріп қызын ал деп. Біз енді өз жағымызды мақтап қойып, Дархандай бізде жігіт Гүлмирадай қарындасымыз, Дархандай ініміз, Гүлмирадай қарындасымыз, шынында да ол некен саяқ өзі. Өзі кеңпейіл, ақ көңіл Дархан дегеніміз. Қашан көрсең де көріп жүрген, ешқандай да бұлай бұрқылдап, бұлай жаман мінезін көрген жоқпыз. Құндыздың оның үстіне тіптен осындай тәрбиелі ортада өскеннен кейін, отбасында өскеннен кейін, ол қыздың ешқандай да кемшілігін көрген емеспіз. Сондықтан да сіздер қуаныңыздар, шынында да жаңа айтып отыр, Қыпшақтан қыз алғанда Қыпшақтың жігіттері саумалда, қыздары қымыз дейді. Сондықтан да біздің қыз енді жаман жерге барып отқан жоқ деп есептеп отырмыз. Жаңа апам жақсы айтты, бәріміз де бұрыннан танитындай бір-бірімізбен жақындасып кеттік деп. Рахмет. Шынында да жақсының жаттығы жоқ дейді қазақта. Сондықтан да осы бастап отқан осы ағайындығымыз ақыры жалғасын таба берсін. Құдағымыз ағайындыққа жалғасып, бір-бірімізге барып келіп, тек қана жақсылықтарда басымыз қосыла берсін. Ойымыз қойғаласа берсін. Нағашылар, қосыламыз. Қосыламыз әкемізіміз. Бір, екі, үш. Қосыламыз. Тамаша, керемет, рахмет, Алла разы болсын. Қосылған жанның үйінде қос-қостар той болсын деп тілейміз. Рахмет. Есен Мырзабай, нағашым айтып кетті ғой жаңа, осы кісінің үлкен апаларының баласының жиенім Дарханнан 3 жас үлкен ұлым бар. Негізі 2 жас бас қосып жатыр, бәрі жақсы. Бәрі осы 2 жас үшін жақсы болып кетуіне 2 құдағайдың рөлі өте күшті екен. Бақыт деген бағаласаң басында болады екен, қадірлесең қасында болады екен. 2 жас бақытты болсын. Өніп өсе берсін. Өзі бақыт дегенге не берсек, бақыт бақытты ма, уақыт бақытты ма дейді ғой. Бізде уақыт бақытты екен. Міне қазіргі уақыт, міне 2 жас қосылып жатыр, бір шаңырақ көтеріліп жатыр. Енді Құдай қаласа өніп өсе. Сондай бақытты уақытымыз көп болсын. Аман-есен жүре беріңіздер. Бұдан да жекжаттан араласайық, жақсылыққа, тойға. Жақсы аман болыңыздар. Қуаныштымыз. Рахмет. Құтты болсын, бірінші келіп жатырмыз ғой. Отанымыздың басы аман болсын. Тек дастархандарымыз тойға жайылсын. Мынау бүгінгі себеп 2 жас қой. Жиеніміз алмаспен жаңағы болашақ келініміз ғой енді. Қадам басып алып кетеміз деп келіп отырмыз. Екеуі бақытты болсын. Бақыттары баянды болсын, ғұмырлы болсын, ұрпақтарымен мың жасасын. Сол жақсылықты 2 жақ тең көрсін. Жаңа айтып жатыр ғой базашты. Шынымен көпті көрген. Әкеміз қандай серт
Анамыз қандай деп сол кісіден сабақ алған. Жақсысын, жаман жасырып, жақсысын асыратын ене. Қазірде келін ұстап отыр ғой. Шүкір, жаман емес, құдағайларда. Бар не, балдардың бақыты ғой. Тек жиған тергендеріңіз балдардың бақытын ашады. Амин. Балдар өсе өнсін дедік. Осы дастархан басындағы кісілердің бәрі тек жүрген жерлері той, жегендері той болсын, аман болсын отбасы. Тек басымыз бүтін тойда жүрейік. Тойларымыз той болсын, қазыналы болсын. Ал, ары қарай. Құдаларға сізге екі жас қой, екі жас екеуі бақытты болсын. Бір баққа шағырықтар өсіп өніп солардың қызығында сіздер де біздер де тоймай жүре берейік. Әрқашанда жайлаған дәрісіңіз қуанышқа тойға жайлай берсін. Соны жинап беріп немерелеріміз көп көздейді. Дәрісхана басып отқан кісінің бәрінің отбасында осындай қуаныш той болсын. Дендеріміз сау болсын, алдымызда үлкендеріміз аман есен жүре беріңіздер, осындай қызықтан қызыққа қызықтап жүре беріңіздер. Болды, қосыламыз. Сүйрік, нағашы. Болды ма? Қосыласыздар ма? Тамаша. Енді нағашылар керемет тілек айтты. Енді тақырыпқа сай болсын. Нағаш туралы бір ән айтып берсек деп жатырмыз, Құдай қаласа. Нағашыларымыз аман болсын, нағашылар жасай берсін. Енді екі жаққа да ортақ деп, екі жақтың да нағашылардың құрметтерін айтып берейік. Қабыл алыңыздар, нағашылар. Ал, Саматша келе ғой. Ал, нағашылардың қабыл болсын дейміз. Қалқан Оразымбетов ағамыздың нағашылар деген әнін жаулап берейін. Барса нағашыларымызбен. Қасында барса нағашылар. Бағасарымыз басқадан, құрметіне асқаған, жан дүниеде езіде, игісіне бастаған. Ойле нағашылар. Қошемет қайда нағашылар? Анашының бауыры, жанашырды сауыма, жан әкемнің сауыма, күйеу болған ауылы, жігітік
şatıram beni. Yılda kolların seni, kolumdan öpmesin beni. Hareket gidiyorlar sürüşün, vakıttı sendindeki. Yılda kolların seni, kolumdan öpmesin beni. Hareket gidiyorlar sürüşün, vakıttı sendindeki. Kudagay mendekende. Al asabakat dayın ekin ağayın. Sumakallı ağzımızda taratayın. Endi ortada asып alыңыздар. Kelin alasın, kelin alsan kız veresin. Bunlar eyi tabiiy zаңдылық. Adamды адамға жақын ететін өсіп-өнген ұрпағы дейді. Адам баласы ұрпағымен мың жасайтын болса, осы әулеттен қыз алған, қыз берген, есіп көрген, бесіп көрген құдағиларымыз бар. Осы жерде Бибайша деді ма? Бақыт, ана, Дариға, мен құдаға едім дегендер бар ма тағы да? Осы жерде. Ал сіздер жақтан да бар екен, қателеспесем Айсұлу мен Пернебай ма? Сіздер жақтан біріншіден сөйлеп алса. Айсұлу құдағай басталсын, Пернебай құда сөйлейді сосын ары қарай. Пернебай құда. Ayta verin. Özüm siyatdagi. Tarqan ağam tarqan. Ayta verişsiz, xalqqa. Актенің қарды шағылып жатыр. Shunday. Алмасжан өзіне өте керемет, жақсы жарқандап деп ойлаймын. Біздің осы әулетке менің құдағайым Базаркүл, біз үлкен мына қызын алып отырып, құдашаларыңыз Гүлмираның мен енесі боламын, құдағайымын. Аллаға шүкір, қазір 12-13 жылдай болды біз құда жекжат болып жатқанымызға. Пәтуа деймін, тілаузымыз тасқа, қыздарыңыз жақсы жерге барады. Біздің осы әулетпен нәпсілердің бәрімен біз қарым-қатынасымыз өзіміздің туған ағайын сияқтымыз. Бәріміз сондаймыз. Жақсы, өте керемет жақсы жерге барып жатыр. Сондықтан жастар бақытты болсын деймін. Бақытты, баянды болсын. Мына осы үлкендерге қарап Алмасжанда өзінің шаңырағын көтеріп жатыр ғой. Алла тағала молшылық берсін, жақсылық берсін. Жақсы болып, жақсы семья болып, сіздермен салынып жатқан алтын көпірлеріңіз құтты болсын, берекелі болсын. Сіздер де біз сияқты ертең құда жекжат болып араласқаннан кейін сіздер де біздің қатарымызға еніп біздер сияқты осындай жақсы кейін құда жекжат әулеті боламыз. Қарсы рахмет, жақсы қарсы алып жатсыздар. Мен өзім басым нелерге Кымшақтарға өзім құдашамын, осы шиеліктерге негізінде. Сондықтан ешқандай артық жерде айта алмаймын. Тойларыңыз тойға ұласын, берекелі болсын. Ол қыздарын үйлендірем деген ойда жүргендер жастарға бәріне осы той жұмысты болсын дейді. Ал тамақ дайын екен, бірде тарта берейік басты. Анау жоғары қарай. Апарыңыздар. Турап берейік бірде. Al, Pernebay бұла. İlk tabaktan koy, ilk tabaktan. Tәрелкеге сала бересіздер ғой. Men tuyoqman. Tuyoqni besam tuyoqmi ma? Nағашылар. Kendine ne alıyorsun? Direkt bomba. Aman var bunlar, buna bärimiz de osындай қызықшылықтың өмірімізді өткізсек, балалардың қызығын көріп. Амин. Ел болайық. Болды. Рахмет. Енді құда жақтан келіп отырған құда мен құдағи керемет тілек айтып жатыр. Енді біздерде де бар, құдайға шүкір әулеттің құдағилары бар. Сол кісілер тілек айтса деп жатыр, мына жақта бәкең бар. Сондықтан енді осы жерде арнайы тілек айтатын
Arkamı Elmira, Zarkın, Arayka, toylarım kutlu olsun. Dostlar baktı olsun. Dağlar tümüz kanlarım kutlu olsun. Adamlar kutlu olsun. Yerimde kalkma kalalım. Adamak bilen adama çarpsın. Ey berekelde. Eğer tilekleriniz şamal pauza bolsun, bagana sözümüzün bazında ayttap kelgen janlar bolsa tanıştıra жатамыз деп. Endi esi Жұлдыз деген bir qo'shimcha qilib qo'ysangizdar bo'ladi. Arnay batısdan kelib o'tir. Ya. Жұлдыз деген qudaşalarımız. Al, qaray жалғастырайық. Қазақстандағы ең момын жер жаңылдың көрсетеді. Biz жастың арқасында бұдан өте шығарған күндеріңіз құтты болсын, орындарыңыз ешуақытта жоғалмасын. Жаңа бір-бірімізге құдасы құнанғайдың сорпасы деп бір-бірімізбен араласып, құраласып, құда қаласа балалардың қызықшылығында жүре берейік. Әрқайсылардың отбасыларының бақыт тілейік. 2 жасқа болса да ата-ананың тілегі бір ғой, бәрі бақытты болсын, осы балдар ойламасын деп. Мен құдағай болғаны 30 жыл болған екен, мен құдағай болғанда құндыз жоқ екен дүниеде. Сол құндыз лезде өсіп, мынандай үлкен азаматша болып, ұясынан ұшайын деп жатыр. Қайда ұшса да қанаты талмасын, жылы ұясына өзінің үйіне барып қонсын. Сорадан сіздердің көмектеріңізбен керемет бала келін, келесі жылы ана келін, одан кейін сіздердің алашалардың дана келіні болсын мен сіздерге. Амин. Бақытыңызда қандай кездесейік. Рахмет. Ал ары қарай кім бар? Сәуле бар, Бәкең бар. Бақтаға. Бақтыда. Сөйлеп жатыр ма? Сіздер не қосыласыздар ма? Үлкен әжеміз бар, жаңа сөйлеп кеткен. Үлкен ақшашты аналарым аман болсын, сол кісілердің жолын қуа берсін. Құдаша біздің араймен жарқын қолында қалада өз жаңағы оқуын оқып, сояқтан универ бітіріп жұмыс істеп жатыр, құда қаласа. Ал дейміз. Дәке, үреке. Жеріне қонап, ең отбасы тек қана бақыт тілейміз ғой. Барған жерінде бақытты емес, бақытты қылатын жерге барсын, құда қаласына ата енелерін, үлкен апаларды, әпкелерді көріп жатырмыз. Сол кісілер жолын қуа берсін. Құдаша барған жерінде бағын ашсын. Рахмет. Тамаша. Ал, асауға турап болса, ата сұрайшы. Құдеке, Ләқиямен, асқа бата болсын. Үлкен құда қайда? Алдастарқымда береке берсін, әрдайым оржылы береке берсін, Аллах. Амин, Аллах. Ал, асадан Haydasın bu
beni oylandırgan senin jargın kelmede Sen beni oylandırgan senin jargın kelmede Hasretim ömür gerken oylamadan Ölürüm ne olarım oylamam
қайтарасыз, пакет береміз, подносты қайтарасыз. Бірақ пустой қайтпау керек, құдағай. Құдай оласа. Бәрекелді. Пакет болса пакетке саласыз. Пакет бермейші. Пакетке салалыңыз. Енді ағамайды, тәкеледі. Тәкеледі, бұл әкесі арнайы. Дұрыс. Ана кісі кетті ғой жаңағы. Болды. Ана көкем қызым Арлайнан сүйіп бақытын тілеп кетейін дейді мінеке. Бір сөйлеп ал. Бәрекелді. Барған жерде құндызыңыздың бағы жансын, бақытты болсын әреке. Біздің осындай аялы алақаннан ұшырып атырған әппақ тудай әппақ сіңілімізді алған алмаста арман жоқ шығар. Ауырымда алып тұрған алмаста арман жоқ. Аман болса біздер бақытты өмірсіздер, біз бақыттымыз. Анау қашыма алаша білетін түркендерді бітіп отырмын. Менің енді көдектеп отыр. Бәрінен рахмет айтамын. Ал не дейміз енді? Шаңырақтарыңызда әрқашанда осындай той болсын. Дастархандар тек қана қуанышқа тойға жайылсын. Тойларымыз тойға ұласа берсін. Барлық балдарымыз бақытты бола берсін. Немере шөбелеріңіз есе берсін, өре берсін. Үйлеріңіздің іші жазға толып, сырты малға тола берсін. Тек қана қуанышты тойда кездесе берейік. Әумин. Ал, араларыңыз бөлмей қойып, сіздерде бір ауыз тілек еттеріңіздер. Құдалар. Қадамдарымыз құтты болсын. Екі жас бақытты болсын. Әумин. Өмірлі шүбірлі болсын. Барлықтарыңызға рахмет. Дастарханды сыйлап келіп отырғандарыңызға. Кейін той болсын. Екі жас бақытты болсын. Болды. Айтар білесің, таусың. Төрге шыққандарыңыз құтты болсын. Екі жастың арқасында кездесіп отқанымыз екіміз бақытты болсын. Үлкен кісілердің жолдарын берсін. Өмірлі болсын, шүбірлі болсын. Бақытты болсын. Берекесімен берсін. Осыға дейін тәрбиеледік. Бақытты ары қарай сізге тапсырып жатырмыз. Сіздерге де денсаулықтарыңыз мықты болсын. Нығайтты болсын. Аман болайық. Рахмет. Ал, қазағым қашанында киелерсің, салтың мен дәстүріңе сүйенерсің. Табалдырып аттайтын құндыз қызың, сәлем салып басын әркес ие берсін. Балалардың баласы тәтті болып, немереңді тәтті шие дерсін. Жиені дүниеге келген күні қыпшақтар алашаға бие берсін. Осы айтқан тілегім қабыл болып, екі жас бірін-бірін сүйе берсін.
ағайын қатты қосуға құдалардың кеудесі 1000 жылға бір-біріне тиіне берсін. Құдамен өз түйістіріп қойыңыз. Құдағимен бет түйістіріп қойыңыздар. Ой, тоқта құдағи. Ал енді ауысуға болады енді. Барсаңыз болады. Сіз құдаға барыңыз, я? Өзім барамын. Ойда. Тамаша. Ғанибет төс қағысып құдаласқан қуаныш бар ма сірә бұдан асқан. Құдаларың 1000 жылдық болсын десең, қол ұрайық ағайын, сұрамаста бір қол салып қойыңыздар. Ал кезінде Ұлабайдың әкесі Құнанбай мен Алшынбайдың достығы ақыры құдалық қол асыпты. Құнанбай қажының басына түскен кезде алдыңғы шектен көрініп қолсын созған ділдадай қызын берген Алшынбай құдасы болса керек. Бір жақсылық көзім осы құдадан көрдім. Құдадан артық жанашырым жақыным жоқ екен деп, елдің алдында марқайып бір қуанғаны бар екен Құнанбай қажының. Сол секілді бүгіннен құдаласып, серт байласқан екі әулетті қуанышы ұзағынан болып, Алшынбай мен Құнанбайдың татулығын, сыйластығын, құдалығын бір Алла шүкірге нәсіп қылып, өмірге, дүниеге абайлар келе берсін дейміз Құдай қаласа. Қыпшақтың ару қызы Алашаның шаңырағын сән қылып жүрсін. Бесіктермен ән-нижелін ән қылып жүрсін. Үстінен француздың әтір емес, қазақтың сәби иісі аңқып жүрсін дейміз Құдай қаласа. Бір көкеміз Каспий банкке келіп бар, сол жерде қыздардың алдында отырып алып, маған кредит бер деп айтатын көреді. Жарайып берейін қанша? 10 миллион қанша жылға? 1000 жылға деген ғой. Олай болмайды. Адам асып кетсе 100 жыл өмір сүреді. 1000 жылға беріп жатсақ, залогқа не қалдырасыз десе, құдамды қалдырам деп еді. Құда 1000 жылдық, 200 жылдық деген ғой. Ұл мен қыздың ғұмыры 100 жылдық болсын, сыйластарыңыз 1000 жылдық болсын деп тілейміз. Рахмет. Дастархан басына жайғаса беріңіз. Дархан Құнанбайдың күйді ала беріңіздер. Жақсы жердің құдаласыздар. Бұл үйге мен бір жағынан күйеумін, бір жағынан құдамын. Әрқаның қарындасым, баламын. Өзің қарасар өтеді. Алды әкем мынау. Дәрім мынау айттарым құтты болсын. Еліңіз тиіс болсын. Екісі де жолға қатынасын, дорба қатынасын, өсек сөз қатынамасын, жастар өссін, сіздер мен біздер сияқты Құдай жекжат болсын, немере шөбересін алып өсіп, алып жеміс болсын. Енді сіздер жақта Құдай қаласа тілек айтады, жандар көп, Құдайға шүкір. Кенжегүл, Гүлнар, Берікбай, Наурыз, Манас, Бағдат, Дәурен, Батыржан деген кісілер бар екен. Енді бағанағыдай қосылам дегендер болса, арасы тет-тет. Бола ма? Ал, сөйлесіңдер. Бір-екеу сөйлесін, енді арымда. Қызсың ғой, құдашасың ғой. Сөйлесің. Ер азаматта біреу сөйлесін, е? Мына сөйлейді. Құда ғой. Бақытты болсын. Бесік тойға барайық. Ал, ер азаматта. Екі жасында қызметке таныс аңдысырады. Мына 2 жас бақытты болсын, аңсаған армандарына жетсін. Не дейміз? Мынау дастархан жайып, рахмет. Әрқашанда 2 жас бақытты болып, аңсаған арманына жетсін. 2 жаққа тең болсын. Әрқашанда күліп ойнап жүре берейік. Құдаға дегендей екі ортада қатынап жүре берейік. Аумин. Болмыз ба, қалаға қосамыз ба? Мынау енді естен, ау. Бөлесі сөйлесіп Бөлесі қаяқта? Алмасы бөлесі. Бөлесі. Алмасы. Анамыз біздің бір туған деп келіп отырған бөлесі. Тойларыңыз болсын. Балаларыңыз бақытты болсын дейміз. Сіздерге тек жақсы жақтар көрсетсін. Öbürü şöyle olsun, sizler de kurbanların kızına turmayın, жүре беріңіздер. Таяққан дастархандағы сойтылма қуанышқа жайлар olsun. Рахмет, жақсы еңбек етіп. Рахмет. Бека, Бека. Тілек айт жерінде. Ағасы болушы.
Нықталығымыз арта берсін, жайған дастархандарыңыз әрқашан қуанышты тойға жайыла берсін. Бауыр мен келін екеуі бақытты болсын. Сіздерге қызығын көрсете берсін. Сол тойдың куәгері болып, осы қуанышында бөлісіп жүре берейік. Биыл не дейтін еді, той болады, келесі жылы сәби той болсын, сөйтіп жүре берейік та бір-бірімізге. Енді анау құрметті қадірлі ағайын, есіктен құда болып кіріп жатсыздар ғой, Құдай қаласа есіктен шығатын кезде ағайын болып, тонышкы бауындай араласып, құдалықтарыңыз туыстыққа, туыстықтарыңыз мыңжылдыққа ұласып, мәңгілік елдің мәңгілік құдалықты Алла сіздерге жасын деп дейміз. Аспанның қазағының ашық етсін, көлін тұнық орманын жасыл етсін, тізгініңді ұстайтын естуіңді тәлімді қыздарыңа ғашық етсін. Қыз алып қыз беріскен текті ұрпақтың төркінін ғайбат сөзден қашық етсін, келіндерің дара боп дана гүлдей ізетін танытуға асық етсін. Ұрпағы ұлабайда есті туып, жаратқан жолдарыңды ашық етсін, той қылған ағайынға хақ тағала мың жылдық құдалықты нәсіп етсін дейміз сіздерге. Енді рұқсат болса жастар шақырсақ па деп жатырмыз. Батаның ішінде болсын, өссін, өлсін, көсегесі көгерсін мінекей. Жүсіп Баласағұнның керемет бір сөзі бар еді. Бақыт керіскенге емес, келіскенге қонақ дейді. Құдай қаласа екеуі керіспей келісіп, бақ берекелі ғұмыр кешсін деп тілейміз ағайын. Демографиялық тұрғыдан қосып жатыр ғой, демографияға үлесін қоса берсін. Енді рұқсат болса жастар ләхиямилеп бата сұрасын, сіздер де біздер де бата берсек. Бірінші асқа бата беріңіздер, сосын жастарға өзіміз бата берейік Құдай қаласа. Ал. Ләхиямилеп. Ал, Құдайым оңдасын, жасаған ағаның қолдасын, дастархандарың мол болсын, уайым-баяғы жоқ болсын. Бүгінгі құрбан айт мерекесі құтты болып, өмір жолдарың ақ болсын. Амин. Құдалығымыз мың жыл болсын, ауызбіршілігіміз мол болсын, жақсы басымыз тек той домалаққа қосылсын. Бізден де бата болсын, Жағдайың қолдасын, еш жамандық болмасын. Алладан медет, пайғамбардан шапағат беріп, Алла тағала осы келіп жатқан, елшілікпен келіп жатқан көпірлерін алтын көпірге айналып, осы екі жастық тек қана қызықшылығын, қуанышын көруге жаза берсін. Аумин. Аумин, Аллаху акбар. Енді мына қыпшақтың ішінде Абыз деген ру бар. Әулиелі Абыздың ұрпағы, мен де бір бата берейін, қолдарыңыз жайыңыздар. Алаша мен қыпшақтың тойлары тоқтамасын, көре алмағандар оттамасын. Енді рұқсат болса батаға бердік қой, табақты алатын келіндерді шақырайық, әулетіміздің келіндері табақ алсын. Дайын болса, жастар сендер дайын ала берді. Әулеттің келіндері. Давай, жоғарыдан баста табақ алайық. Құйрық бауырдық ма? Ұмыт бересіз ғанын. Құйрық бауырдың егелері қайт деп, жаманайын береміз, келді. Жеңгелер дайын болды ма? Дайын болса қызды алып шығайық енді. Кәнеки.
Сілемді төсе беріңіздер да, қызды керемет әуеленген әсемәнмен орта қалдырып алайық, кәнекей! Қош еместеп отырайық, қиқулап отырайық, айқайлап отырайық, кәнекей! Әне! Қондызымыз керемет ағайын! Босағымызда бойжеткен ару қызымыз келіп жетті. Бір қошемет болса ағайыннан. Ал, бер қарай келіңіз. Бір ауыз тілегіңізді, ниетіңізді білдіріңіз. Арнайы сырға сал болсақ па деп елшілеп алсақ деп жатқан жайы бар. Рұқсатымызды береміз ба? Қиғылып қошеметтеп отырайық, рұқсат етеміз. Ал. Ең алдымен сәлем бердім барлығыңызға. Екі жастың шешімімен, қазақтың салт дәстүрімен бүгін құндыздай қыздарыңызға сырға салуға келіп қалдық. Ең алдымен өзімді таныстырып өтсем, Өрші Алаша елінің келіні, Қыпшақтың қызы, Жаппас елінің жиені боламын. Есімім Мадина. Болашақ күйеу балдарыңыз Алмастың жеңгесі, құндыздай қыздарыңыздың абысыны боламын. Қыздарыңыз, құндыздай қыздарыңыз балалығы мен еркелігін еліне тастап, ең үлкен болашаққа деген аяқ басқа отыр. Әулетіміздің ақ жүзді инабатты келіндерінің бірі болсын деп, сыбаға салу рәсімімізді бастаймыз. Бисмиллах деп, оң құлағынан оң қолымен сүйген қайнынымның сүйген қызына бриллиант сырғамды тағайын. Көмек төстеріңдер, сырғасын алып. Бісмілләді оң құлағынан үкім тағылатсыз ба? Құттықтап қойсаңыздар болады, үлкен әжелер қыз баланың бағы маңдайына дейді, маңдайынан сүйіп құттықтап қойыңыздар. Кәне, үлкені кім? Бастық, маңдайына сүйіп қойыңыз. Басқа жеріне сүймеңіздер. Маңдайына сүймеңіздер. Бәріміз құттықтаймыз ба не? Құттықтамай ей, жылама! Ай, құндыз мені жылап берме. Мамасы қайда, мамасы? Күләпше кіздей, күләпше. Күләпше деген қайсысы? Қыздардың үлкеніндей құттықтап қойыңыз. Қыз баланың бағы маңдайында дейді. Болды. Құндыз жылама. Болды, рахмет. Ал, кім қайда? Алмас қайда? Алмас бар ма?
Батанды ішінде болсын. Алмас шақырайықшы. Алмас, кәне бір суретке түсіп алыңыздар. Қараңыздар. Фото көрейік. Алмас шақырайықшы. Ой, зелбір құстың соңғары, ер жігіттің сұлтаны, Алмасты шақырайық, кәне бей, Алмас. Алмас бер қарай кел. Алмас бар ма өзі? Аяқ киім таппай жатыр ма? Кел жатыр ма? Ей, міне Алмас. Бер қарай кел Алмас. Келе бер, келе бер. Бер қарай. Тамаша. Енді құрметті қадірлі ағай, гүлі бар ма? Бесіңіз үшінде. Гүлді сен алда, кімге береді оны? Сөйтші. Енді құрметті қадірлі ағайын, мына қыз баланың көзіне көрінбейтін екі күзетшісі бар, ар мен ұят деген. Құдай қаласа, осы құндыз қарындасымыз екі күзетшісімен күшті дос болатын болса, барған жерінде, барған елінде абыройлы жүріп, ерінің елге қараған жүзі ешқашан жерге қаратпайды деп тілейміз. Бақытын бағаламай тепкен әйел, уайымдап ұйқы беріп қайғылады, ерінің бағасына жеткен әйел, елінің анасына айналады дейді. Құдай қаласа, ерін пірі деп сыйлап жатса, әулеттің ғана емес, бүкіл әлемнің анасына, данасына, дарасына айналар сөзсіз ағайын. Құдай соған жеткізсін. Оның екеуі не ап? Құдай қаласа, 9 ай 9 күнде бүпір құшақтап тұрды егіз қып, е? Ал бұл гүлді кімге бересің? Молодец. Бүйтіп қояды. Бүгіннен бастап мама де. Мама. Мама де. Құдай-ай қайда. Айт қызды мамалатып жатырмын бұл заңға. Ал, ләхеуімі деп бата сұрап? Ләхеуімі. Үлкен әжелер бата берейік. Кім бар? Қақта? Жеңше деген қайсысы? Аңқай кетті? Үлкен әжелер. Қақта? Сіз ғой, е? Бақтарасын, қыдырдасын, екі жас бақытты болсын, үбірлі шүбірлі болсын, ата-анасына мейірімді болсын, бар жақсылықтарын көрсете берсін, бақыт. Аумин. Болды ма? Сіздер, мәке, бірдеңе берейін деп жатсыз ба? Сіз тұра берсін дей ма? Енді құрметті қадірлі ағайындар, енді сүрінсе, тірегісін толықса, жүрегісін. Қуаныш құтты болсын, той құтты болсын дейміз. Енді бүгіннен бастап күйеу бала атанып жатсын, қазан ошақтың басына бара береді. Ал, ел шығарып салайық та, Құдай қаласа, алыс берістеріңізді, церемонияларыңызды табыстаңыздар, е? Кімге берейін микрофонда? Мына қойып атқан нағаш тоғыз, мынау достар тоғыз. Мына үй ішіне фрукты, тәттісі, нан тоғыз. Оны қазір чемоданды ашпаймын, сонда береміз оны. Ана екі шай құйғанға, екі шай құярға. Мына оттың басы 10 теңгесі.
Bir, iki, üç. Hadi, hadi. Bir, iki, gene. Daha da bir, iki. Hadi. Құрдастарынан атынан Құдағайға алтын жүзік. Ағам мен жеңгемнің құрдастарының атынан. Алтында жарқырап жүре беріңіз. Сырға таққан жеңгесі. Құдағай құтты болсын, жас болса да жолын. Алмас күйеу бала. Алмас күйеу бала. Итальянский костюм шалбар. Жігіт жолдас. Мама бере бер. Құдағай апа. Құдағай апа, мынау жігіт жолдастікі. Жолдастың кәдесі. Екі құданың кәдесі. Кешегі айтқан екі құданың кәдесі. Үлкен екі құда. Бақыт құда. Құда, бас құда, бақыт құда. Студию құда, бас құда, сиясы кеппеген свежий құда. Бақыт құда, свежий құда, сиясы кеппеген свежий құда. Бізде құда көп, бақыт көп. Мәлік құда, Тұраш апа.
барлық құдалардың киітін беріп жүрмекшіміз апа. О жаққа апармыз. Әйел кісілердің киттері бәрі. Апа, әйел кісілердің киттері бәрі киітті шығайды. Құдалыққа дейінгі кит. Ағайының мекені апа бұл. Ағайының мекені.